біз ұлттық бейнелеу өнерінің даму тарихына көз салсақ, өнер деген биік шыңның басынан суретші Әбілхан Қастеев тұлғасын көреміз. Халқының болмыс бітімін бояу мен қылғаламның құдіретімен кестелеп кеткен суретші шығармаларының өміршеңдігімен сурет салудың техникасы әбден дамыған заманда оның салған суреттерінің әсерлі қалпынан танбауының құпиясы неде? Дегенде өнертанушы мамандар оның құдіреті шынайылығында, ал оның туындыларының өміршеңдігі бір ғана ұлтқа тән өнер өрісінен шығып әлем таңдай қағар ғажайып туындыға құндылыққа айналуында деп баға береді. 2014 жыл қазақ бейнелеу әлеміндегі ең маңызды оқиға атақты қылғалам шебері Әбілхан Қастеевтің 110 жылдығына байланысты игі шаралардан басталды. Биыл Әбілхан Қастеевтің музей үйі ашылды. Ұлы суретшінің соңында бояу тілімен кестеленген 4000-ға жуық теңдессіз туынды қалды. Бүгінде әлемдік көзқарастың құндылығына айналған Қастеев туындыларының табиғи болмысы олардың мән мағынасымен астасып ұлықтана түскен. Уақыт бір орында тұрмайды. Өнерде заманның ағымына сай түлеп түрленіп отырады. Тәуелсіздік ұғымын санасында әбден орнықтырған кейінгі буынның уақыттың тынысын тап басып, қоғамдағы өзгерістерді шығармашылығына арқау етуі, оны адам ойына келмес шешімдермен кескіндей отырып, жанын мазалаған ойды кенеп бетінде айта білуі, бейнелеу әлемінде жаңа есімдердің танылуына ықпал етуде. Жас суретші Нұрбол Нұрахмет те өзінің дербес бірегейлігін іздеу барысында өмірлік құндылықтарға бет бұрады. Қоғамдағы жеке адам мен отбасын, олардың тіршілік тынысын, қайғысы мен қуанышын, қоғамның әлеуметтік жағдайын суретші шығармашылығын негізгі өзегіне айналдырады. Әрбір суретшінің бір тарихте, енді өмірде, әдеби көркем өнерде бір орын алу үшін бірінші стилі қалыптасу керек. Ол енді өте күрделі процесс болып жатады. Кейбіреуі енді бірден басталып жатады, ол енді сирек. Мысалы, жүргенде мысалы 100 бала бітіріп жатса, оның біреуі бір осындай өзінің стилін тауып, шығармашылық бастап жатса, біз қуанамыз. Ол өте күрделі процесс. Оның туындыларынан күрделі композициялық құрылымдарды, кескіндемелік кеңістіктің динамикасы, түрлі ракурс және бояу түстерінің үйлесімі мен ұстамдылығын еріксіз аңғаруға болады. Нұрбол Нұрахмет Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында Жұмақын Қайранбаев шеберханасында білім алған. 2012 жылы Америка Құрама Штаттарының Сан-Франциско қаласындағы өнер академиясының магистратурасын тәмамдайды. Елге оралған кездегі қоғамның көрінісі оны шығармашылық тың ойларға жетелейді. Жаңадан еліме оралған болатын, сондықтан маған былай сырт көзбен сынмен қараған оңай болатын. Қыс кезеңі халықтарын бәрі терең ұйқыға батып, әлде оянбаған сияқты болып көрінді маған. Сол концептін ұстандым да, ары қарай алып жүре бердім. Өйткені ол өзінің ойын, қоғамның көрінісін, адамдарды түс көрген күйлерінде бейнелейді. Адамдар бір сәтке түс, ұйқы арқылы шындықтан алыстауды, көзін жұмып уайым мен қайғыдан арылуды аңсайтындай көрінеді. Аталмыш тақырыпты сипаттайтын оның шығармалары суретші мәнерінің басты ерекшелігін айқындай түскен. Иә, кескіндеу өзіңнің көңіл күйіңді қалтқысы жеткізуге мүмкіндік беретін ғажайып құбылыс. Ол адамды ең өміршең, ең биік сезімдерге жетелейді. Сондықтан аса дарынды суретші Анар Әбжанова да жарық пен ақиқатты бояуларға жан бітіре көлеңке мен көңілдің күйін жеткізуге ұмтылады. Сондықтан оның әрбір туындысы сезімге, сұлулыққа іңкәр жүректің дүрсілін, қуанышы мен шаттығын бейнелейді. Анар да қас пен көздің арасында табиғаттың құбылысын тап басып, жарық пен көлеңкенің әсерін кенеп бетіне көшіре алған импрессионистердің көрікті көшіне ілескен дарынды жандардың бірі. Өнер маған өз сезімімді жеткізуге көмектеседі. Мен жан дүниемдегі сезім мен көңілдің күйін өнер арқылы сыртқа шығарамын. Кезінде академиялық сурет канондарынан бас тартып, аққар көк мұзда дала кезіп кеткен импрессионистердің көшбасшысы Клод Мане заманынан бері қаншама суретші табиғаттың мың құбылған сәтін өзіне бағындырып, қайталанбас шығармалар жазып үлгірсе, Анардың түрлі түс реңктермен құлпырған көріністерінің өзі сондай жанды, сондай әсерлі.
Анар Абжанова біздің жүргенов академиясының түлегі, ол енді студент кезінен өзі ерте танылды. Оның басты ерекшелігі импрессионизм ісіне салуды, бояуды сезіну жағынан бір ерекше өзінің қабілеті бар. Осы 60-шы жылдар ең алғаш осы біз реализмнен кейін бірден импрессионизмге көштік. Осыны алғаш Сабыр Мәмбеев ағамыз бастаған. Осы көптен бері осы бояудың бір ерекше көркемдік стилі ретінде қарастыру жағынан осы Анар өзі өзіндік стилін тапқан, ерекше бояуды беру әдісі арқылы танылған бірден бір жас суретші. Анар, менің шығармаларым жылдың әр мезгіліне қайран қалатын, оның қайталанбас көрінісіне, желге, қарға, күннің батуына, жаңбырға, күнге, теңізге және табиғаттың бүкіл таңғаларлық керемет сұлулығына қуанатын жандарға арналған. Табиғатты бейнелей отырып, мен туған елімнің әсемдігін тамашалаудан өзімнің алатын әсерімді көрсетуге, табиғаттың шексіз ұлылығы мен сан алуандығын жан тәнімен жақсы көретінді паш етуге ұмтыламын дейді. Анар айналадағы дүниенің үнін ести алмаса да, жаратушы оған әлемнің бар сұлулығын көре алатын және оны адамдарға сыйлай білетін дарын сыйлаған. Менің өмірдегі ең сүйікті ісім кескінде өнерін шыңдау. Өйткені ол маған еркіндікті сезінуге көмектеседі. Өзінің бір жанынан шыққан бір көріністі бояу түс арқылы көрсете біледі. Соны біз жаңандегі абстрактны деп айтамыз. Оған бір тақырыпта қойылмауы мүмкін, тек қана бір көңіл күйін көрсетеді. Бір көңіл күйді. Оның бір күндік көңіл күйі ма, әлде бүткіл әлемнің бір көңіл, бір көрінісі ма, соны бояу түс арқылы жазықтықтар, сызықтар арқылы құрастырып, бір абстрактный композиция ойлап шығарады. Анар Абжанова Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының қызыл дипломымен бакалавр академиялық дәрежесінде тәмамдаған. Оның теңдессіз туындылары Қазақстан, Түркия, Украина, Италия, ақш пен Жапониядағы өнер сүйер қауымның жеке коллекциясына енген. Ол биыл бір жылдың ішінде 300-ге жуық саз аспаптарын жасаған. Оның қолынан шыққан домбырасын музыка аспабы ғана емес, ғажайып өнер туындысы деуге болады. Ол көптеген халықаралық байқаулардың лауреаты, домбыра жасаушы шеберлердің арасында өткен талай жарыста бас жүлдені қанжығалап қайтқан шебер. Үнемі ізденісте жүретін Алмас Мұстафаевтың Ортеке дала театры 2013 жылы Шабыт шығармашыл жастар фестивалінің бас жүлдесін Қазақстан Республикасы президентінің кубогын жеңіп алған. Ол өзінің дала сазы өндірістік шеберханасына аспап жасайтын жас шеберлердің басын біріктіріп, өте сапалы әрі кәсіби музыка мамандарына арнап 45-50-ден аса аспап түрлерін жасаумен айналысады. Бұл жерде осы саз аспаптардың ғана емес, соның жаңа шығармашылық ерекшелігін, мысалы, әрбір аспаптың бір-біріне ұқсамай шығу үшін еңбектенеміз ғой. Оның басты себебі біздің жаңа саз аспаптарының қайсы мүмкіндіктерін көрсету. Оны қалай болса да әдемілеп ұлттық нақышта шығаруға болады, ұлттық оюда. Бүгінде Алматының Вернисаж галереясында өтіп жатқан дала сазы көрмесінде Алмас Мұстафаевтың Ортекеден өзге домбыралары да көрермен назарына ұсынылып отыр. Вот этот инструмент, он сделан из кожи. Мына аспаптың беті теріден жасалған. Ал домбыраның артқы жағы өзгеше образдық символдармен безендірілген. Алдымен әрбір домбыра үшін ағаш таңдалады. Мысалы, мына домбыра ақ қайыңнан жасалған. Мұндай домбыраның үні жұмсақ келеді. Ол көбінесе жеке орындаушыларға арналып жасалады. Аспаптың өзі көздің жауын алардай өте әдемі. Алмас Мұстафаев Алматының Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің көркем сурет графика факультетінде сәндік қолданбалы өнер бөлімін профессор Тұрдығұлов жолаушы Әбілғазыұлының шеберханасында тәмамдаған. Оның арманы Қазақтың ұлттық аспаптарын әлемге таныту. Аспаптың Қазақстанның өзінде мемлекеттік стандарты жоқ. Домбыраның, қылқобыздың, басқа, мысалға, орыстардың жаңа скрипканы айтпай қалдық, орыстардың прималары, балалайкаларын алып қарасаңыз, бәріне госстандарт бекітілген кезінде сол арнайы өздері қолға алып, сонда қатты жұмыс істегенде. Бізде сондай дәрежеге жеткіземіз деп ойлаймын.
Ол әрбір аспапты асқан ұждақаттылықпен баппен беріліп отырып жасай. Алмастың музыкалық аспаптарын көз тартар эстетикалық сұлулығы кімді болсын бірден бауырап алады. Сондықтан оның жасаған домбырасын музыкалық аспап ретінде де өнер туындысы ретінде тамашалаудан жалықпайсыз. Биылғы қазақ бейнелеу әлеміндегі тағы бір айтулы оқиғалардың бірі реалистік кескіндеменің негізін салған қылғалам шеберлерінің бірі КСРО халық суретшісі Орал Таңсықбаевтың 110 жылдығына арналған Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінде өткен ғажайып көрмені атап өтуімізге болады. Негізі Орал Таңсықбаевтың шығармашылығында түс, рең немесе пластикалық формалардың бірден көзге түсуі, яғни әрбір осы кескіндеме жанрындағы түрлі заңдылықтар осының барлығы өте қатаң сақталды. Яғни ол идеалдық өмірді, шынайы өмірді екеуін бірдей өзінің шығармашылығында шыңдап көрсете алған. Орал Таңсықбаев Орталық Азияға танылған кескіндеме жанрында ұлттық бейнелеу өнерінің көшбасында тұрған бірегей тұлға. Ол шығармашылығын тарихи мәнімен, өзіндік тың жаңалықтарымен қоса, қайталанбас көркемдік шешімдерімен бейнелеу өнеріндегі ұлттық мектептің жаңа келбетін қалыптастыруға ықпал етті. Мысалы, мына жаңа өзіңіз көріп өткендей, көрменің басқа жақтарында 30-шы жылы салынған суреттері бар. Орал Таңсықбаевтың ол суретте импрессионистік, сонан кейін авангардтық стильдер көрініп тұрса, ал мына кейінгі жұмыстарында 50-шы жылдардан бері қатай, кейінгі жұмыстарында өте мына оқсының жаңа өзіне ашқан бағыты табиғатты көрген кемде пейзаждық жаңағы стильде салып атқан суреттері бізге оқсының жаңа бір бейнесін көрсетіп отырғандай. Мысалы, мына кейінгі салынған суреттерінің өзінің менің әуенім деген жұмыстарынан бастап, мына басқа да атақты жұмыстары, мына күз деген, сонан кейін көктем деген мысалы табиғат аясында салынған суреттері сондай бір палитраның сондай байлықтарын, Қазақтың жерінің байлықтарының, табиғатының ерекшелігін көрсетіп отыр. Орал Таңсықбаев шығармашылығының тарихи мәні пейзаж суреттердің өзіндік тұжырымдамасын жасауымен ерекшеленді. Жылдар өткен сайын Таңсықбаев мұрасының тарихи мәні мен мазмұны тереңдеп, маңызы артып келеді. Оның туындылары көрерменге тигізер эстетикалық әсерімен бүгінде рухани сұранысқа ие құнды дүниеге айналып отыр. Бүгінгі көрмеде көрерменнің назарын өзіне аударған жұмыстардың бірі мүсінші Талғат Жұмағұловтың туындылары. Мүсіншінің мына бір туындысы «Ол» деп аталады. Сымбатты әйел бейнесінен шығыс әйеліне тән нәзіктікпен қоса кербездікті, сұлулықпен қоса паңдықты көреміз. Кейбір кезде осы материалға қарап ойлар келе бастайды. Мен өзім көптеген осы жұмыстарды жасағанда көбінесе ағаштан да, тастан да, темірден де байланыстырып жұмыстарды жасап отырсам. Соған байланысты бір сондай идеялар пайда болады ойымда. Талғаттың «Ару» деп аталатын екінші шығармасы тастан құралған. Готикалық формамен сомдалған ғажайып туынды бір қарағанда тым қарабайыр, қатал әрі дөрекі көрінуі мүмкін. Алайда тастан жасалған әйелдің келбетінен жылылықты, қайталанбас әдеміліктің мен мұндалап тұрғанын аңғару қиын емес. Талғат Жұмағұлов Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясының түлегі. Мүсінші ретінде оны мен ерекше айтып өткендім, оның бір ерекше бір ойлау мәдениеті қалыптасқан. Қазір көптеген ол тастан, әртүрлі формалардан материалдар құрастырып, кереметтей өзінің бір композициялық, пластикалық ерекшелік сезінуі барды. Ерекше ойлау мәдениеті қалыптасқан суретші ретінде өзім ерекше атап өткім келеді. Өйткені оның ең бастысы ретінде оның шығармашылық рухы қалыптасқан. Адамда бір шығармашылық рух болады да, уже ол жас кезінен уже сезіліп тұрған өте бір жас талантты мүсіншілеріміздің болашағы зор деп үміт күтетін жас жігіттердің біреуі. Оның стихиясы икемге көніп иіле қоймайтын қола мен мыс, түйін боп түйіле қоймайтын ағаш. Өңдесең, өнбес алып тас кесектері десек ешкімде күмәндана қоймас. Бірінші аққуды жасап болғаннан кейін бір зат жетіспей жатқан сияқты болып көрінді маған. Мысалы, мына жерден арты жағы бос болып көрінді. Содан кейін біраз ойланып осындай қыздың силуэтін көрсетуге тура келді.
Мүсінде анасының құрсағында жаратылған сәбиде ұзақ уақыт бойы мүсіншінің санасында өсіп, өзгеріп отырып, әбден жетілген кезінде дүниеге келеді. Ойдың қағазға түсіп, форма мен пішінге айналуы, оның кескін түзуі, ең соңында ғажайып өнер туындысына айналуы бар мен жоқтың арасындағы толғауы 90 тылсым сәттерден тұрады. Мүсіншілерді ең басты ерекшелігі ретінде қарап отырсам, айтудың бір пластиканы сезінемелі көрікті бір ерекше. Ағаштан болсын ойлау мәдениеті арқылы бір ерекше көркім образ шығару. Образ шығара білу керек ең бастысы. Сол Талғат сол бәрін кереметтей шеберлікпен меңгерген, сол өзі ойлаған нәрсесін бәрін шығара біледі. Тас пен металды араластырып отырып ерекше бір көркем дүниелер жасап жатыр қазір. Талғат Жұмағұловтың ғажайып туындыларының нәзік болмысынан мүсіншінің алдыңғы аға буынның әдіс тәсілін қайталамай, өнерде өзгеше тың шешімдермен түрен салған жаңашыл суреткер екенін аңғарамыз. Сәулет өнері терең толғаныстар мен нәзік сезім бұлқынысынан туады. Өйткені қиял жоқ жерде осы шақта нәтижесіз. Асқақ армандар ғана кеңістікте ұлы дүниелерді болмысқа айналдырады. Елордамыз Астана еркіндікке ұмтылған тұтас бір ұлттың егемен елдің негізін салушы елбасының асқақ арманының сананы серпілткен қиялының жемісі десек қателеспеспіз. Біздің еліміз тәуелсіздіктің 23 жылында бірнеше ғасырға татитын даму үдерісін басынан кешірді. Өйткені ел астанасының даңқын шығаратын оның сәулетті ғимараттарымен қоса ұлттық мәдениетіміздің ажырамас белгісіндей халықтың жүрегі мен санасынан орын алатын символдық объектілер болып табылады. Әдетте сәулет өнері тек ғимараттардың әсем салынуы, көркем безендірілуі немесе бір-біріне ұқсамауы деп түсінуі мүмкін. Алайда оның өзіндік пәлсапасы бар. Қазақстанның белгілі сәулетшісі Шоқан Матайбеков: архитектура тек асыл тастары, қымбат шығынымен немесе әсемдігі, үлкендігі, биіктігімен өлшенбейді. Онда кез келген мемлекеттің табиғаты, климаты, тарихы және экономикасы ескерілуі керек деп санайды. Шоқан Матайбеков әлемге әйгілі сәулетші. 2014 жылы оның Балбалта сәулеттік композициясы Қытай Халық Республикасының Ақкүнгей аймағында сән түзесе, ал AFD Plaza көп қызметті тұрғын үй кешені Алматы қаласында іске қосылды. Шоқан Матайбеков Астана қаласында аспанмен астасқан Гранд Алатау тұрғын үй кешенінің, Шабыт шығармашылық орталығының, Қобыз залы концерт залының, құмыра формасында салынған Мюзик Холл мейрамханасы сынды аса тартымды сәулеттік жобаларды жасаған талантты сәулетші. Қобыз залы бар. Қобыз залында мысалы бір меценат кісі, Сапар Искаков дейтін кісі, өзінің атасына қобызшы болыпты. Соған атасына арнап осындай бір қобыз залын салмақ болды да, маған келген кезінде менің ойыма түскен бірден бір жаңағы идея ол қобыздың сазы, дауысы қазақтың даласындағы шөптің дауысымен сәйкесте келеді өзі. Бір-бірімен үлесіп тұратын нәрсе. Сол себептен де сол дыбысын, қобыздың өзінің дыбысын, сазын мен шөптің елесімен келтірдім. Шайқалып тұрған шөптің елесімен келтірдім. Міне осы тұрғыда көкпен таласқан Астана Бәйтерек монументі елордамыздың басты символына айналып отыр. Халықаралық жарыстардың арқасында Қазақстан сәулетшілері сол осы заманауи сәйкес бір үлкен образдар әкелу. Әрине бұл әсер етеді. Әсер еткен ең бірінші ол Астанамыз ғой. Сол жерде белгілі сәулетшілер, осы жер үстіндегі сәулетшілер қатысқан өнерлер келді ғой, өнерлер, образдар. Ал Ақорданың айбынды келбеті ел тарихын санамызда жаңғыртып, бәрімізге ерекше сенім сыйлауда. Астананы салуға әлемнің атақты сәулетшілерімен қоса Қазақстанның маңдайалды сәулетшілері де өздерінің көркемдік шешімдерімен өлшеусіз үлес қосты. Енді салынып кеткен ғимараттарды айтатын болсақ, ішіндегі мысалы Шабыт кешені бар. Шабыт кешенінде оның негізгі идеясы былай болды. Мысалы Шабыт дейтін ол адамдарға бір талант, Шабыт дейді, бір кезде келеді, бір кезде келмейді, бірде бар, бірде жоқ, немесе тіпті жоқ, немесе біреуде бар деген нәрсе. Ол да мысалы табиғаттың мысалы стихия дейді ғой, мысалы дүркін, сондай күші сияқты сондай нәрсе. Сол себептен де мысалы Шабыттың негізгі образын мен мысалы әлгі вулканның кратері болады ғой, соған келтіріп істедім де, бұл ертең бір
қопарлып, сонда үлкен адамдарға жарыс беретінде адамдарың шабыты соған әлпеттес сияқты көрінді маған. Сол себептен осы шабыт кешеніне сондай образ бердім. Әрине, сәулетшілердің мақсаты өткенді жоққа шығару емес, мәдени жады мен қазіргі заманда үйлесімді ұштастырып, көрікті ғимараттар салу болатын. Астананың бүгінгі келбетінен Ақмырза Рүстембеков, Шохан Матайбеков, Байыр Досмағанбетов, Сәрсен Жүнісов, Серік Рүстембеков, Тоқтар Ералиев, Қалдыбай Монтахаев, Сұлтан Баймағанбетов сынды көптеген дарынды сәулетшілердің қолтаңбасын көреміз. Бірінде ең осы көзге түсетін, көп сарапшылардың жаңағы ойына түсетін, мысал үшін Астана опера. Оның бір классикалық образдары, классикалық бейнелері, оның ішкі көріністері, сахнасы, оның жаңағы жабдықталған керемет деген бір оборудованиелердің бәрі бүгін жаңағы дүниежүзінің ең үлгілі театрлардың бірінің қатарында тұратын. Опера театры техникалық жабдықталуы жағынан әлемдегі үздік театрлардың біріне жатады. Акустикамен Италияның үздік мамандары айналысқан. Соның нәтижесінде бірегей дыбыс мінсіздігіне қол жеткізіп отыр. Бүгінде сәнді ғимараттар мен кеңістікті шырқ иіріп, шығармашылық ойлардың бұлқынысындай оңтүстік Астанамыз Алматы қаласы да күннен күнге көркейіп дамып келеді. Тақауда ғана осы дүниеге келген қалалық жаңа тұрғындарға, қонақтарына ашылған бұл Достық плаза. Бұл жаңағы басқа образ, басқа жаңа символдарды алып келген. Бұл жаңағы заманауи дүниежүзіндегі қазіргі сәулет өнерінің басқа көзқарасы, басқа бейнесі, басқа образдары мен символдары, басқа, мысал үшін, жаңа құрылыс материалдары мен нанотехнологияның мүмкіндіктерімен жасалған нәрсе. Бұл да бір үлкен орталық жаңа ойын сауық сауда кешені. Таулы табиғат панорамасын көз алдыңда жайып салатын Әл-Фараби даңғылында сәулетші Шохан Матайбековтің жобалауымен іске қосылған AFD Plaza көп қызметті тұрғын үй кешені де зәулім қаланың әдемілігін асқақтатып тұр. Ал Алматының Алатау ауданында таяуда іске қосылған мәдениет орталығы да сәулетші Тұрар Ералиевтің жобасында қала сыртында сән дүзіп көркейіп келе жатқан жаңа ауданның ажарын аша түскен. Я жыл сайын еліміздің бейнелеу өнері мен сәулет өнерінде батыл, әрі уақытпен тайталасқан өршіл шешімдермен көзге түсетін дарынды жандар еліміздің өнері мен өмірін бұрынғыдан да жасандыра түсері сөзсіз.